14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Құлшылық – пенденің өз жаратушысына бойысынып бас иуі. Құлшылық адамның кемелденуіне, жүрегі жай тауып, ақыл ойының жетілуіне, мінез құлқының толысып, көркеюіне ықпал етеді. Сондай-ақ құлшылық – тойымсыз асау, нәпсінің тізгінделуіне себеп. Біз ғибадатымыз арқылы о дүниелік мәңгілік рахатқа шексіз бақытқа қол жеткіземіз. Құлшылық – Алланың құлындағы хақысы, құлының Раббысы алдындағы міндеті. Құлшылық – бұл исламдағы жалпы адам баласының бұл өмірге келуінің мақсаты деп айтсақ болады. Ислам дінінде өткен Құран кәрімде Зариат сүресі 56-шы аятта айтады. Астағфирулла. Ума халақтул джинна вал инса илля лиъабудун. Мен адамдар мен жындар қауымын тек қана өзіме құлшылық жасау үшін ғана жараттым дейді. Сондықтан адам баласының бұл өмірге келуінің, жаратылуының мақсаты бұл Алланы танып, Аллаға құлшылық қылу. Өйткені Алла Тағала бізге сансыз нығметтер, сансыз былай айтқанда адамның игілігіне барлық жер мен көктегі барлығын адам игілігі үшін берді. Соның қарымтасы ретінде, соның шүкіршілігі ретінде әрбір адам баласы Алланы жаратқан иемізді танып, оған әр сәтімізде құлшылықпен өткізуіміз керек. Бұл әрбір адамның міндеті, жаратылу мақсаты. Жындар мен адамзат баласы ғана емес, күллі жаратылыс Алла Тағалаға ғибадат жасап жатыр, құлшылық жасап жатыр деп айтсақ, артықтық болмайды. Өйткені Алла Тағала алып-алып хайуанаттарды жаратып жатыр. Жердегі жыбырлаған жәндікке дейін Алла Тағалаға өзіндік бір жасап жатқан мінәжат бар. Өзіндік бір жасап жатқан құлшылық ғибадаттары бар. Ал енді мынау құлшылық ғибадат дегенде бұл айтып кететін нәрсе тек қана басымызды жерге ұрып сәжде қылып, намаз оқи беру деген әбір түсінік оған келмейді. Неге десеңіз, бұл ғибадаттың, құлшылықтың аясы өте кең. Құлшылықты бір Аллаға арнау. Алладан басқа жарату, жан беру, ризықтандыру құдіретіне ие басқа тәңір жоқ. Ал одан өзге ешбір нәрсе құлшылық етуге лайық емес. Құлшылық серік қосумен лайланса, жасаған ізгі амалдарымыз түгелімен жойылып кететіні белгілі. Бұл түбі тесік шелекке су құйғандай көрініс. Құран кәрімде: «Ей Мұхаммед, ақиқатында саған және сенен бұрынғы пайғамбарларға, егер Аллаға біреуді серік етіп қоссаң, амалың жойылып кетеді, әрі анық зиян шегушілерден боласың» деп уахи етілді. Адам бұл дүниеге есігін, бұл дүние есік ашқан кезде адамның мақсаты болады. Ол тек қана бір мақсат, әне бұл жерде Алланың разылығын табу. Расында Мұхаммедтің үмметі шығарылды жер бетіне не үшін? Тамуруна бил мағруф ва танхауна анил мункар. Олар сонда жақсылыққа шақырып, жамандан тыятын деп. Яғни адамның мақсаты бар. Бұл дүниедегі мақсаты біріншісінде бұл жерде Алланың разылығын табу. Сол сияқты дейді, Алланың жаңағындай парыз етіп қойған құлшылығын, яғни парыз етіп қойған нәрсесіне бойұсыну керек екен. Әрине құлшылық дегеніміз бұл тек қана исламдағы 5 парызбен, басқа да құлшылықпен шектелмейді. Әрбір Алла разылығы үшін деп шынайы ықылас ниетіңізбен жасаған әрбір ісіңіз ол құлшылық болып саналады. Мысалы айтатын болсақ, бала шағаңызға адалынан асын тауып берсеңіз, яғни бір үзім нан алып кеп берсеңіз, ол да сіз үшін құлшылық болып саналады. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады, яғни кімде кім өзінің отбасына алып келген ырзық несі болса, ол да садақа деп, яғни ол да құлшылық болып саналады. Тіпті исламда білесіздер, бір адамның көңілін тауып оған күлімсіреп қараудың өзі құлшылық болып саналады. Сонда бұл құлшылық, яғни атауының құлшылықтың ауқымы, оның ұғымы өте кең болып саналады. Пайғамбарымыз не дейді? Біреуге жасайтын хайыр ихсан садақаң болмаса, онда басына сипат ет, оның өзі құлшылық. Мәселені айтып кету керек. Жолда жатқан көлікке яумаса адамға кедергісін келтіретін қандай да бір зиян кесті жолдан шетке ысырып алып қоятын болса қолмен, ол да иманнан, ол да құлшылық.
отбасымызға жағдай жасайтын болсақ, отбасымызға жақсы мәміле мен қарым-қатынас жасайтын болсақ, ол да құлшылық. Яғни иманнан, исламнан болып табылады. Сол сияқты білім жолында жүрсек, шәкірт болсақ, Құран жаттасақ, я болмаса қандай да бір білім алу мақсатында жолға шығатын болсақ, біз құлшылықтың аясындамыз. Құлшылықта ықыласты болу. Ықылас істеген амалға Алладан өзге куә талап етпеу, барша ынтаны бір Аллаға бұру арқылы адамдардың өзіне деген көзқарасын елемеу. Ғибадаттың дұрыс болуы, оның сүннетке сай орындалуымен өлшенсе, ал ықыластың болуы жалғыз ғана Алланың разылығы үшін жасалуымен белгіленеді. Бұл жөнінде Кахф сүресінде кімде-кім Раббысына жолығуды үміт етсе, ізгі амалдар жасасын, және Раббысы үшін болған ғибадатында оған ешкімді ортақ етпесін деп баяндалған. Әрине, әрбір құлшылықтың өзінің әдептері, шарттары, талаптары бар. Мысалы, намаз құлшылығын алсақ, ол исламдағы ең маңызды құлшылықтардың бірі. Намазға бірінші жағы, киіміңізді тазалап, тұратын жерін тазалап деген сияқты, дәретіңізді, ғұсылыңызды барлығын алып барып, оны намаз құлшылығын жасайсыз. Дәл сол сияқты исламда құлшылықтарда ең маңызды ескерілетін мәселе бұл шынайы ықылас, ниет. Сіз қанша жерден жаңа дәретіңізді алсаңыз да, басқа шарттарын орындасаңыз да, сіздің ықылас шынайы ниетіңіз Алла разылығы үшін. Басқа ешқандай нәрсе сіздің ниетіңізде, ықыласыңызда болмайды. Ал тек Алла разылығы үшін. Құлшылықтың сүннетке сай болуы. Адам баласы жасайтын әрбір амалы үшін, кішісі болсын, үлкені болсын, екі сұраққа жауап беруі тиіс. Яғни, не үшін жасап жатырмын және қалай жасап жатырмын. Яғни, ол жасалынған амал пайғамбарымыз Мұхаммедтің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, өзім бетіне әмір қылған істеріне сай ма, соған қарауымыз керек. Құранда бұл туралы, сендерге елші не берсе соны алыңдар да, ол сендерді неден тиса содан тыйылыңдар деп түсіндіреді. Сүннет өзі үшке бөлінеді. Жанымда бекітілген сүннет, бекітілмеген сүннет, сол сияқты ас-сунату зәуайд деген қосымша сүннеттер деген нәрсе бар. Сүннетті орындаған адам бұл жерде ең біріншіде бір нәрсені білу керек. Ол Алланың алдында ертең барған кезде адам ең бірі сұралатын нәрсесі, ол әрине біз білеміз парыз нәрсе. Ол өзінің бес уақыт намаз оқыды ма, ораза ұстады ма, жаңағындай зекетін берді ма, қажылыққа барды ма, осындай парыз болған нәрселерден Алланың алдында сұраланады екен. Сүннет біз не үшін оқимыз? Сүннетті біз не үшін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сүннетін біз не үшін орындаймыз? Оның орындау бір себептен бірі, ол әрине ертең пайғамбардың шапағатына ие болу үшін орындайды екенбіз. Неғұрлым біз көп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бізге қалдырып кеткен сүннетін орындайтын болсақ, соғұрлым пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қасында болуға, біз сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам туған қасында болуға соны үміттен болады екенбіз. Алла тағала, мен сендердің көтер алмайтын нәрселеріңді сендердің мойындарыңа артпаймын, жүктеп қоймаймын дейді. Сондықтан екінің бірі қажылыққа бара алмайды, екінің бірі зекетін бере алмайды. Алайда Алла бір, Мұхаммед оның елшісі деп иман еткен қандай да бір пенде намаз оқса, оразасын ұстаса, тағысын тағы ғибадат құлшылықтарын жасаса, Алланы зікір ететін болса, бұның барлығы Аллаға деген құлшылық болып табылады. Құлшылықтың негізгі рухы бұл шынайы ықыласта жатыр. Осының қарама қарсысы, былай айтқанда, адамдар көрсін, мақтасын деп осындай бір мақсатпен, осындай бір ниетпен жасайтын болсаңыз, ол әрине рия болып саналады. Рия дегеніміз әрине көрсету. Ол жасаған құлшылығыңыздың ешқандай сауабы болмайды, ешқандай құлшылықтың тіптен қабыл болмауына алып барады. Өйткені рия дегеніміз бұл не? 200-ліктің, 200 адамдардың белгісі. Алла разылығы үшін деген сияқты шынайы ықылас ниет болмайды, тек көрсету үшін. Мұсылман болып көріну, құлшылық жасап жатқан болып көріну болғандықтан оның ешқандай пайдасы жоқ деп айтсақ болады. Парыз құлшылықтарды түгендеу. Әрбір мұсылманнан парыз болған құлшылықтарды атқару ең алдымен талап етіледі. Себебі қияметте құлдың бірінші сұралатыны парыз амалдар. Ал нәпіл ғибадаттар парыздың орнын толтыру, құлшылықты кемелдендіру, Аллаға сүйікті болу жолында қажет болады. Хадис мәтіндерінде Алла тағаланың періштелерден
ең әуелі пенденің міндетті құлшылықтары толық ба, соған қарауын. Егер оларда кемшіліктер көп болса, нәпіл, яғни қосымша ғибадаттарынан алып толықтыруға бұйыратындығы айтылған. Парыз бұл Алланың бұйырғаны. Үзілді кесілді ешқандай нені талап етпестен Алланың 100%-ға бұйырған амалы. Оны біздер афалу мукаллафин, мукаллафқа жеткен қандай да бір пенде оны орындау керек болған амал. Ал енді уәжіп деген амал ол да Алланың бұйрығы дәрежесі парыздан төмен тұратын. Оны орындамасаң күнәһар боласың. Орындасаң үлкен бір парыздың деңгейінен төмен, үлкен бір сауапқа кенелесің. Сондай бір амалға жатады екен. Әрбір құлшылықтың өзінің формалары бар. Мысалы айтатын болсақ, намазды міндетті түрде жаңа көрсетілген қиямы, руку сәждәсі, дұғалары, қырағат дейміз жаңа, ішкі парыз, сыртқы парыз орындалмаса, ол намаз болып салынмайды. Дәл сол сияқты оразада да жаңа айтқандай, таң атқаннан күн батқанға дейін сіз шариғаттың көрсетіп берген талабын, яғни ішіп жеуден, жыныстық қатынастан тыйылмасаңыз, оразаңыз ораза болмайды, бұзылады. Әрине, оның жаңағы ішкі шынайы ықылас ниетіңіз, басқа харамдардан сақтануыңыздың барлығы ол да маңызды. Құлшылықтың негізі тақуалық. Құранның Хужурат сүресінде Алланың құзырында ең құрметтілерің тақуаларың делінген. Ал Құдайдан қорыққанның көрсеткіші құлшылыққа құлшына кірісу. Өз сахабаларына қай жерде болсаңдар да Алладан қорқыңдар, жамандықтың артынша жақсылық жасаңдар. Істеген жақсылықтарың жамандықтарыңды жуып шайсын. Әрі адамдармен жақсы қарым-қатынаста болыңдар деп өсиет етеді пайғамбарымыз. Алдана халқымыз болса, Құдайдан қорықпағаннан қорық деп әдем айтқан. Алланың алдындағы ең сондай ғибадатшыл, Алланың алдындағы ең сондай бір жақсы құл, ол өзгелерге пайдасын тигізе білген деп айтқан екен. Және де басқа бір хадис келеді. Ла юмину ахадукум хатта юхиббу ахиха кама юхиббу нафсихи. Адам дейді, иман толық болмайды дейді. Адамның иманы толық болмайды. Яғни өзіне қалаған нәрсесін өзінің бауырына қаламайынша иман толық болмайды деп айтқан екен. Осы сөздің өзі ол яғни біріншісінде Алла Тағаламен байланыс, екіншісінде адамдармен байланысты жаңағындай күшейту мақсатында айтылған екен. Сол сияқты білеміз басқа бір хадис келеді. Жаңағындай мұсылманның дейді қарым-қатынасы ол жаңағындай қалай деп көріскен кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям деген. Мұсылман мұсылманға деген кәлбуннен нешуту бадуг бадан. Мұсылман деген ол бір-бірлерін күшейтіп, бір-бірлеріне қуат беріп тұратын сондай жандар деп айтқан екен. Құлшылық әрине тек қана ахиреттік қана пайда болып саналмайды. Әрбір құлшылықтың осы дүниедегі біздің өміріміздің берекеті, одан кейін дұғаларымыздың қабыл болуы. Мысалы айтатын болсақ, Алланың парыздарын орындамай жатып, Алла Тағаладан ұялмастан кейде қол жайып дұға тілеп жүрміз. Бірінші Алла Тағаланың бізге міндет қылғанын орындап барып дұға жасақ, Алла Тағала иншалла біздің дұғаларымыз қабыл етеді. Сондықтан әрбір құлшылық, әрбір бізге мұсылмандарға парыз еткен әрбір құлшылық біздің бұл дүниеміздің де ақыретіміздің де иншалла бақытты болуымызға алып баратын бірден бір әмір. Сондықтан біз бұл тек қана намаз болсын, басқа құлшылықтар емес, әрбір құлшылықта дүние және ақырет үшін пайдалары бар. Раббысының разылығына жетіп, оның жақын құлы болғысы келген пенде ең алдымен өз құлшылықтарының сапасына мән берген абзал. Сондай ақ Аллаға оның парыз еткен құлшылықтарынан кейін нәпіл ғибадаттармен жақындау пендені сүйген Раббысының сүйіктісіне айналдырады. Иманын кәміл етеді, сауабын асырады. Сондықтан да сынақ үшін берілген тіршілікте Алла Тағалаға деген құлшылығымыздың сапасын күшейтейік. Алла бізді өзіне құлшылық ететін құлдардың қатарынан етсін.